Түркістан облысының таулы аймағы Төлебе ауданында көшпенділер ойыны өтті. Дәстүрлі түрде 4-ші рет ұйымдастырылған дода бұл жолы республика күніне арналды. 1 мамыр ауылындағы Төлебе спорт клубында өткен сайысқа ауыл тұрғындары мен ақсақалдар арнайы қатысып, жан-жақтан жиналған жас спортшыларға сәттілік тілеп, қолдау білдірді. Облыс жастары арасында ұлттық спорт ойындарын насихаттау және қолдау мақсатында дәстүрге айналған көшпенділер ойыны биылғы жылы Төлеби ауданы ішкі саясат бөлімі жастар ресурстық орталығының ұйымдастыруымен өтті. Айтулы шараға барлық аудан, қала жастары қатысып, садақ ату, қазақ күресі, аударыспақ, көкпар жекпе-жегі, маст рестлинг, алыптар сайысы және арқан тартысы ойындары бойынша жалпы саны 7 спорт түрінен бақсынасты. Түркістан облысының тұрғындары Төлеби ауданында көшпенділер ойынының сайысы бүгінгі дейін 4-ші рет өтейін деп жатыр. Кеше білесіздер, республикадағы көшпенділер ойынында осы Төлеби ауданының спортсмендері басымдық жасап 13 азаматымыз жүлделі болып қайтты. Ауданымызда үлкен той болды. Кеше мына Париж олимпиадасынан кейін сәл еңсеміз түсіп қалған еді. Мына көшпенділер ойынынан кейін біздің қазір еңсеміз көтеріліп, ауданымызда ұлан ғасыр той болды. Әр елді мекеннің азаматтары өздері халқы күтіп алып, елдерінде, ауылдарда той жасап, спортсмендерімізді марапаттап, бүгін де осы жерге біз сол көшпенділер ойынының жеңімпаздарын шақырып отырмыз марапаттауға. Бұл жерде спорттың 7 түрінен сайыс болады. Сондықтан да Түркістан облысының спортсмендерін бәрін шақырдық. Хабарлама бердік барлығына, сондықтан да мынерде қазір тек мықтылар ғана жеңеді. Сондықтан да біз қазір көшпенділер ойыны спортсмендеріне сәттілік тілейміз. Енді біз бірінші осы нағыз бұл көшпенділердің ойынының жарысы ғой. Соны мынау жастарға үлгі болсын. Біздің ата-бабаларымыз осы деңгейде осында ұлан қайыр бастап байтақ жылды қалай қорғап қалды деп ойлайсыздар? Батырлардың арқасында. Сондықтан да мынаны ұмыт қылмай, батырларымызды, жігіттерімізді атқа қондырып, күнде жаңағы жаттықтырулар жүргізіліп, қазір ауданда 3-4 жерде дайындап қойғанбыз мынау осы көшпенділер ойынының, қазақ күресінің, ат аударыспақ, көкпар осы біздің Төлеби ауданында дамыған. Сондықтан да бұны ары қарай да дамытып, жастарымызды баулап, көшеде жүре бергеннен гөрі мына сот күш құлап, бұлардың барлығы мінекей спорт комплекс Пермаевкада салып қойдық. Бұл жерде де 7 түрінен спорттың түрінен қазір айналысып жатыр. Сол сияқты барлық елді мекендерге қазір кәсіпкерлер, мінекей мына Шымкент Семент жауапкерлік секторисінде бізге 2 жерге спорт клуб салып беріп жатыр. Біреуі мынау алға ат салуында бітірді. Сондықтан да ауылдың балдары қазір осындай жаңа үй спорт комплекстерге қалаға сояққа шығып кетіп жатыр. Сондықтан да барлығы ауылда дайындалсын, ауылда жағдай жасап берейік бұл балдарға деп 260 спорт клубтарымыз бар осындай. Сондықтан да келешегіміз жастар. Жастарымыз мықты болу үшін не істеу керек? Спортпен айналысу керек. Сондықтан да барлығын осы көшпенділер ойында көрсетілетін спорттың түрімен айналысуға шақырамыз. Қазір мысалы бүкіл Түркістан облысынан шақырып жатырмыз, көрсетіп. Осымен 4-ші рет көрсеттік оларға. Осы қазақ күресінің қандай болатындығы, атқа қалай қону керек. Қазір мынау садақ ату деген қазір қалып кеткен тұғын. Соңғы кезде осыны қазір қолға алып жатырмыз. Өші кешегі жаңағы Астанадағы жарыста біздің ауданымыздың жігіттері, мынау Майбұлақ деген ауылымыз бар. Сол ауылдан 8 жігіт шықты. Бір ауылдан. Өздеріңіз ойлап қараңыздаршы, қандай мықты жігіттері мықты. Өйткені сол жерде осы спорттың түріне басымдық бергеннен кейін жастарымыз еліктеп жатыр. Бұдан да кейін биік белестерді көрсетеді деген ойымыз бар. Дүние жүзінде, оның ішінде түркі елдері бойынша көшпенділердің спорт түрлерін насихаттайтын жоба қалыптасып, тұрақты түрде жалғасып келеді. Осындай өңірлік деңгейдегі сайыстар алдағы уақытта өтетін халықаралық сайыстарға үлкен дайындық ретінде қабылдануы керек. Бұл жарыс арқылы дала дәстүрін, ұрпақтар сабақтастығын негізге ала отырып, халқымыздың тарихын, болмысын, дәстүрін насихаттай аламыз. Аталған бастаманың өміршең болуы мен жыл сайын жетіле түсуін қамтамасыз ете аламыз. Естеріңізде болса, ағымдағы жылы Астана қаласында 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойыны өткен еді. Төлеби ауданында өткен іс-шарада чемпиондарды құттықтап, алғыс хат табысталды. Бұл Төлеби ауданы ұйымдастырып жатқан көшпенділер ойыны 7 спорт түрі бойынша өтеді. Бұл жарысымыз бізде 4-ші рет өтіп жатыр. Бір рет Арыс қаласында өткіздік, барып қалғандары осы Төлеби ауданымызда өтті.
Бұл спортымыз ары қарай дами берсе дейміз, алда үлкен жарыстар бола берсін Қазақстан арасында. Бұл жарыс облыс командалары арасында өтеді. 11 команда келді осы жарысқа негізінде. Алдында барлық аудандар келген, командалар көп болған. Барлық командаларға сәттілік тілейміз. Бұл жарысқа атап айтсақ Төле би ауданы өзіміз қатысып жатырмыз және Қазығұрт, Сайрам, Келес, Сарағаш, Ордабасы және тағы да басқа аудандар қатысып жатыр. Табиғат аясында Төле бидің биік шыңында өткен ойында нағыз көшпенділердің ойыны мен өнер үлгісі көрсетілді. Негізінде көшпенділер ойынын атауына сай ауыспалы түрде жасасақ деген бастамалар болған. Дегенмен бұл жоба Төле бидің жеке брендіне айналғаны жөн деп санаймыз. Ауданның тұлғалары мен ел ағалары облыстық іс-шаралардан республикалық деңгейдегі сайыстарға ұласуына атсалысарына сенімі мол деген Пердебек Сержанұлы ұлттық рухты көтеретін сайыстың маңыздылығына тоқталды. Мына бүгін Төле би ауданында 25 қазан республика күніне орай облыстық жастар арасында дәстүрге айналған көшпенділер ойыны бүгін 4-ші рет өтіп жатыр. Ең алғаш 2021 жылы басталған болатын. Енді тұрақты түрде өтіп тұрғаннан кейін бұл ауданның жастары ұлттық спортқа бейім, соның дәлелі нәтижесі деп айтсақ болады. Өздеріңіз білесіздер, Астана қаласында өткен 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойынында да осы Төле би ауданының жігіттері жеңіс тұғырынан көптеп көрінді. Біз оған қуанамыз. Қазіргі кезде 17 аудан қаланың жастары бүгін келіп бақ сынап жатыр. Әрқайсысы өздерінің 8 спорттың түрінен соңында жеңімпаздар топтық командалық есеппен марапатталатын болады. Барлық командаларға арнайы қаржылай жүлде қорлары бар. Енді әр аудан бірінен бірі өз ауданының мақтаныштарын алып келіп отыр. Бүгінгі ойын өте бір тартысты өтеді деген ойдамыз. Енді бұл ауданды аудандар арасында Түркістан облысында ең алғашқы рет осы Төле би ауданы бастау алды 2021 жылы. Облыс әкімінің орынбасары Бейсенбай Дәулетұлының өзі алдыңғы көшпенділерде келіп айтқан еді, осы Төле би ауданының көшпенділер ойыны брендіне айналды деп. Сол сияқты осы брендіне айналып тұрақты түрде осы Төле би ауданында өтіп жатыр. Жалпы көшпенділер ойындарында садақ ату, мас рестлинг, қазақ күресі, көкпар жекпе-жегі, аударыспақ және алыптар сайысы секілді қазақтың ұлттық ойындарының 7 түріне басымдық берілді. 14 пен 35 жас аралығындағы жастар қамтылған спорттық шарада жалпы 10 команда бәсекеге түсті. Мінекей бүгін Төле би ауданында облыстық жастар арасында көшпенділер ойынының 4-ші жарыс өтеді. 4-ші деген себебім бұл Төле би ауданы оның өзінің аудандық бренді есебінде жасап алған. Яғни көшпенділер ойыны арқылы еліміздің ұлттық спортты дарғай дәріптеу, оны уағыздау жөнінде, жастарды патриотизмге баулу жөнінде жасалған бұл іс-шара болып отыр. Яғни бүгін 10-нан аса команда жиналып отыр. Аудандардан келген қалғандары енді тағы бір екі командамыз жолда келе жатыр деп хабар келіп жатыр. Жол шалғайлығына байланысты жалпы жаңа осында көшпенділер ойынының алғашқы кезін ашылу сәтінде 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойынының чемпиондарын марапаттадық. Аудан болып оларға өзіміздің қошеметімізді көрсеттік. Мінекей бүгін олардың бас төреші болып сол чемпиондардың ішінен Дарын Ақылбай ініміз бүгін не жасап төрешілік жасап жатыр. Яғни бүгін спорттың 7 түрінен осындай көшпенділер ойынының жарысы өтетін болады. Енді бағана да айттым, ашылу салтанатында қазір де айтамын, жылда байқағаным қай аудан өзі жақсы дайындықпен келеді, сол аудан жылда жүлделі орындарға ие болып жатыр. Яғни бұл не деген сөз? Ұйымдасу деген сөз. Ұйымдасу, дайындалу, яғни кім болса қатты ең көңілген аудандардың бәрі жеңіске жетіп жатыр. Бүгінде барлық аудандарды көздеріңіз көрдіңіздер, ұлттық киімдер киіп келген, ол ішінде марапаттар. Қазақша күреске тіркелейік. Айта кетейік, Төле би ауданының әкімдігі мен аудандық жастар ресурстық орталығы сайыстың өтуіне мұрындық болды. Ұйымдастырушылар көшпенділер ойыны жалғасын табатынын жеткізді. Сонымен қатар, келесі жылы жүлде қорын арттыру жоспарлануда. Жалпы бүгін осы өздеріңіз көріп отқандай Төле би ауданында жыл сайын өтетін дәстүрлі түрде көшпенділер ойынына келіп отырмыз. Бұл енді қазақтың өзі көнеден келе жатқан ұлттық спорты. Біздің Бәйдібек ауданы осы көшпенділер басталғалы жыл сайын тек жүлделі орында келе жатырмыз. Енді жылда 2-ші орын алып отыратын ек, биыл енді осы 24-ші жылы
ниетimiz бар. Бірінші орында қанжығамызға байласақ деген сондай бір жақсы дайындықпен келіп отырмыз. Үлкен бір үмітпен келіп отырмыз. Енді бұл көшпенділердің ерекшелігі өздеріңіз білесіздер. Биыл 5-ші жыл көшпенділер өзіміздің елімізде өтті. Бұл жыл сайын осы біздің Түркістан облысында өтіп атқан спорт. Сондықтан біздің елдің, осы біздің облыстың спортшыларының ол жақта жоғары жетістіктен көрінуі ол заңдылық деп білеміз. Жыл сайын осы әр ауданда дәстүрлі түрде өтіп жатса, біздің ұлттық спортымыз жылдан жылға жан жақты қарқынды дамитынына кәміл сенеміз. Бүгінгі жарысқа келген барлық қатысушыларға, ұйымдастырушыларға, осы Төлеби ауданы әкімдігіне шынайы алғысымызды білдіреміз. Әлия Құралбек, Ғалымжан Ерназар, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.